жұлдыздар эфирде астарлаққа ток-шоу. Сіздермен бірге Дина Төлепберген. Бүгін біздің студиямыз ерекше сияқты. Кәдімгі мақта, қауын, телефон, пласка губцы. Тіпті мынандай костюмдер бар екен. Бұл кондуктордың киімі болса керек. Тағы да бір ерекше костюм. Тағы да шейхтардың костюмы. Микрофон. Қызық. Мұның бәрі неге қатысты болуы мүмкін? Әлде кімге? Әбжаппар Әлқожа бүгін екінші мәрте Астарлы Ақиқаттың студиясында. Қош келіпсің. Сонда шын мәнде мына біздің студиямыздағы заттар өзіңе қатысты ма? Иә, маған қатысты бар. Мына бір қауыннан бастайықшы. Ең сүйікті жемісің бе? Ең сүйікті жеміс, сосын бала кезімде осы қауынмен өстік қой, ар жағында мақта тұр. Мақта теріп өстік мақтааралда. Жетісайдан болып табыласың ғой өзің. Қауын ектік. Қауын ектік, қауын саттық. Қауын саттық. Осы қауынды қалай таңдайды өз беркеш? Ескей ма? Енді бұл қауын... Үнемі бір тәтті қауын сатып алғым келетті? Ескейдің қауын болады, ескемейдің қауын болады. Мынау қауынды, мәселен, қалай өлесің тәтті? Торлайтың қауын қой бұл. Торына қарап белгілі болады. Сосын мына жағы пәлегі деймізді. Мына жағы пәлегінен қалынған негізі біз Алматыға жетем дегенше өз жаңағы құрап қалу керек, со көзде толықтай піскен болады. Сосын торлауы да өз әдемі болу керек. Мысалы, мұна жері зақ жерге жатып қалған, суы көп жерге жатып қалған пәлектен. Не деген? Бұл үшін айтқан кезде мен үшін өте қызықтап қалады. Мұна жер егер бос болса, босап қалса, болды ол қауын сәл үмітіңізді өзі бересіз. Мұнау қауын қалай өлесің, тәтті ме, тәтті емес пе? Мұнау қауынды алар медің сен өзі жалпы өзің? Бұл қауын біздің ауылдың қауын емес. Оны қайдан білдің? Бізде бұнда өсірмейді, бұл осы жаркен шақтық, ұзын ағаштық болу керек. Міне, қараңыз, қандай эксперт. Бізде енді қауынның түр түрі бар. Мынаның бір сорты қандай онда? Бізде енді Гүләби деген қауын болды, Мырзашөл деген қауындар мысалға. Іші қызыл қауын бар, Бөркәлі деген қауын бар, Әміре қауындар, бірақ бұл... Мен білмеппін, сонша матыр бар. Қызыл қауынды білем? Біз жақтан емес енді бұл. Іші сарыла болды. Бұл оригинал қауын емес? Менің ауылымыз айтқанда, менің оригиналым емес бұл. Өте қызықты, бұл қошеметтеріңіз. Мұнда енді ұялы телефон. Бұл сенің бір инстаграм желісіне жиі шығуының бір белгісі, немесе жаңа медианы игеруінің белгісі ме? Енді балалық шақтан басталған көрініп тұр мына жерде. Барлық оқиғаларды жаңағы өсу процесін көрсетіп тұр. Телефон деген Алматыға келгеннен кейін оқып жүрген кезде официант болдық, бармен болдық, ақша көзін табу үшін, өзіміздің тіршілік жасау үшін сол кезде. Содан кейін мен Бағлан деген марқұм досым болды, соның ағалары телефонда жұмыс жасады. Сол кезде телефонда жұмыс жасаған адам, ол кезде Nokia енді хит болып жатқан кезде Samsung Открывашка дейміз ғой. Иә, дәу мынандай телефон. Иә, дәу Samsung-тар, Nokia Кирпич 6300-ге деген хит болды ғой. Сол кезде сенің ең бірінші телефоның қайсысы болды? Ақша табу үшін Pantech деген телефон болды менде. Ол құртой болған жоқ, ол ешкімде жоқ болды, сосын корейский телефон болды да. Арзаны ма? Арзаны, кәдімгі, простой телефон ғой, былайша айтқанда. Сосын ұялы телефон жөндедік біз базарды, көк базарды, сосын Байсеркеде, Крестте. Өзің? Ұялы телефонмен айналысып достарымызбен, өз қолымызбен. Нативеркілер енді бұны көмес. Тура келмейді, енді мысал ретінде қойып қойған шығар. Телефонмен айналыстық қаншама. Осы студияда бір досын келіп отыр екен, е? Нұрмахан. Нұрмахан Жандарбеков. Бірге жөндеген сіздер ме? Ол кезде телефон жөндеп жүрген кезде мен қасында қарап жүретін. Көмекші болдың ба? Көмекші болып, қасында еріп жүретін. Бірақ телефонды жақсы ремонт жасатын. Сұраныс көп болды ма телефон жөндеуші Әбжаппар Мырзаға? Болды. Жақсы. Ал бір шағын білдіріп, нау телефоны жөндеп еді? Жоқ, айтатын. Бірақ қайт қосылма түске дегендер болды. Запчасқа жауап бермейп, жұмысына гарантия берем деп, әжептер жақсы жұмыс жасады. Қызық, қызық. Ал қалай үйрендік жалпы жөндеуді? Бұның ішінде шын айтқан кезде ашсаң, сондай бір күрделі схемалар ғой?
Енді Самат деген ағамыз болды, со байсеркеде өзінің үлкен жаңағы ремонт сотовый ашқан. Со кісіге барып, жаңа Бағлан деген досым өзі соның шәкірті болды, мен Бағланның досы шәкірті болдым. Бір-бірімізге үйретіп, сосын запчасты тасып, кішігірімнен бастаймыз ғой. Бірінші зарядшығын ауыстырамыз, сосын тағы да басқа батарейкасын ауыстырудан, анаусын сатудан, корпус ауыстырудан басқа, сосын... Ол кезде жасың нешеде? Жай платаға көштік қой. 20-да ғой? Платаға. Жақсы. Қошемет. Енді телефон бұзып қалса білем кімге бару керектігін. Жоқ, қазіргі телефондарды білмеймін. Nokia'nın tür türüne kep veriniz. Samsung ben Nokia kezinde bolgan. Sol 2010-шы жылдары хит болган телефонда кезіңіз. Сен жөндейтін телефондар қазір шықпайтын болды ғой. Әттең ай. Тек қана мұражайда дейміз ғой. Жарайды. Мына бір енді ерекше болып тұр. Кондуктордың киімі біле білсем. Оңайда бар екен. Бұл сонда сенің киімің болғаны ма? Мен бұнда киген жоқпын. Біз енді кәдімгі киіммен шыға бердік, безрукавкамен шықтық, осыған ұқсас қылып, қалтасы көп. Сен кондуктор болдың ба? Кондуктор бірақ көп болған жоқпын, бірақ соны айтып бергенде балдар күлетінде сен кондуктор болғаның күлкілі деп. Мен бір екі аптама істедім, шыдай алмадым. Кондуктордың ұйқысы бөлек болады, азанмен бесте тұру керек, автобусға бару керек, арғы бас, бергі бас. Нешінші автобустағы кондуктор болды? 11-ші. 11-ші? Думаннан арғы қатынайтын. Экран развилка думан, катализатор, областная больница думан, думан, до конца думан. Прямо по Ташкентски, Арман Арзан, Халкаман, Алт Норда, кете вересу. Арзан, это же, надо, он мой боган жоқ бізде. Бізде он мой боган жоқ бізде. Наличка. Бізде қиын болды. Бізде қиын болды. Тез-тез санап, сдачасын беріп, ол кезде қанша еді? Жол жүру құны есіңдер. 25 тенгеден болатын. 25 тенгеден болатын. 25 тенге болды. Алдап кететіндер көп еді? Таныстар көп болатын, алдайтындар жоқ. Негізі кондукторлар, адамдар кірген кезде көзбен бәрін санап қойады дейді. Содан кейін ақшасын санап отырады. Мынанша маған келу керек деп. Сенде қалай болды? Иә, адам байланысты ғой. Күніне де байланысты болады, мысалға. Дүйсенбі күндері адам деген көп болады. Мысалы, автобус толы болады. Саяхатта, мысалы, жарты сағат тұрасың деген сияқты, адам толтыру үшін. Бұрынғы тәжірибең қазіргі концерттерде, мысалға, пайдалы болып жатыр ма? Көзбен санай аласың ба? Мәселе, мұнда қанша адам отырған? 50 теңгеден санасақ, қанша табыста болуыңыз керек екен бүгінгі студияда? Студияда енді 50 шақты адам отыр, 50-ден асатын. 2-3 мың бар ғой десе. Жақсы. Қырағыш көз. Ал қазір автобустарға оқтын-оқтын несің бе? Мен автобусқа қазір мінбеймін. Мінбегеніме біраз жыл болды. Бірақ сағынасың. Кондуктор болған кезінде бір төбелес болған кезде... Интернетті ана бір кісі шықты ғой, тамада сияқты сөйлейтін. Сол кісіні көрсім күле берем, өйткені өзімді кондуктор кезде тамада сияқты сөйлейтінді. Думаннан түсетіндер арт жаға, жайғаса беріңіздер, құдай қаласа деп. Бәрекелде деп, прикол ұстап, қалжың ұстап, солай жасайтынбыз. Осы кондуктордың автобусында отыру арман болған шығар көпшілік үшін? Енді білмеймін. Қызық болатын, бірақ айқайлау ана жерде, конкуренция деген бар, артынан автобус тіреліп қалады, уақытқа қарайсың деген сияқты. Адам сыймай жатқан кезде не айтатын ең? Сыйғызасың ғой, кеше ғана. Артынан өзің барып па? Иә. Видеодағыдай ғой. Не видео туралы айтып жатқан құрметті көрермендер, естеріңізге түсіп жатқан шығар. Әңгімемізді жалғастырайық, құрметті көрермендер, қазір шағын жарнама. Одан кейін біз Әбдіжаппардан хитмен болу, хит әндерді жазудың құпиясы неде? Осы сұрақтардың жауабын білетін боламыз. Сондықтан сіздермен бірге болыңыздар. Жеке орындаған әнім «Жүрекке әмір жүрмейді»мен басталды. Біздің бүгінгі сарапшыларымыз сол әнді біледі ме екен, есінде ме екен? Кім айтып бере алады мәселен? Қолымда болса қоярым, бірақ жүрекке әмір жүрмейді. Әбдіжаппар, өзіңді құрмет татын, саған пародия жасайтын іні қарындастарыңды шақырайық. Ал сен оригиналсың, соған қалық ұйлансың. Қандай баға бересіздер, шығармашылығы менеке көріп жатырсыздар. Не айтасыздар? Оригинальны. Өте оригинальны шықты, е? Және бүгін біздің студиямызда Әбдіжаппар Әлқожа. Қошеметтеріңіз.
Әбжаппар, бағдарламамыздың басында өз сөзінде айттың, мынау тамадалықтан тапқан табысымды мен ән жазуға жұмсадым деп. Ең алғашқы жазған әнің есіңде ме? Иә, есімде. Роза әпкемнің әніне жазылған Бақытгүл бабаштың сөзі «Жүрекке әмір жүрмейді» деген ән жаздық алғашқы. Жеке орындаған әнім «Жүрекке әмір жүрмейді» мен басталды. Біздің бүгінгі сарапшыларымыз сол әнді біледі ме екен, есінде ме екен? Кім айтып бере алады мәселен? Мұхтар айтып бере алатын шығарсың, иә? Ал Мұхтар Ханзада бүгін біздің студиямызда «Жүрекке әмір жүрмейді» әнімен. Олай естіпсің ме? Естімепсің? Жоқ, естігеміз ғой, бірақ сөзін дұрыс толық білмейміз да. Білетіндер бар ма? «Жүрекке әмір жүрмейді» «Жүрегім жалап тәңірден сұрап» Мен білемін, дауыс жоқ бірақ. Енді бәрі айтуға қысылып тұр екен, өзің айтып берсең еске салып. Жүрегім жалап тәңірден сұрап, жарығым қайда жүр дейді. Қолымда болса қояр ем, бірақ жүрекке әмір жүрмейді. Қолымда болса қояр ем, бірақ жүрекке әмір жүрмейді. Шын мәнінде «Жүрекке әмір жүрмейді». «Жүрекке әмір жүрмейді» әннен кейін өзің санап қарасақ жүзден астам ән жазыпсың. Соның ішінде халықтың бір үлкен сұранысына ие болған екі ән бар. Оригиналсың, «Тәтті ару». Оригиналсың әніне музыкасын жазған өзіңсің ғой. Демек сен композиторсың да. Өзіме композитормын. Осы «Оригиналсың» әннің музыкасы қалай пайда болды? Саған бір шабыт берген? Не жақтай? Қазіргі шығармашылығымда Талғат Мұхи деген айтыскер ақын бауырым бар. Сөзді осы «Махаббатсыз бұл өмірді кім сүрмек» деген әннен бастап шығармашылықта тығыз қарым қатынастымыз. Сол Талғаттың тапқырлығы бұл жүрде. Мен енді ерекше тақырыптар жақсы көремді. Осы күнге дейін өзім жазған әндер, мысалы «Парижді бай Лондон» ерекше тақырыбы, «4-тен 44» деген тақырып, «Лабиринт жүрек», ұрланған ән деген тақырыптарды жақсы көремін. Сосын Талғатқа айттым, осындай бір ерекше тақырып керек маған. Көп айта бермейтін, бірақтан да көп қолданылатын деп сөйтіп ақылдасқан кезде «Оригинал» деген тақырып айтылды Талғатқа. Қарасам, жарты сағатта жіберіп тұр. Ал сен «Оригиналсың», «Таза табиғи нәрсің», «Сөз дайын». Өйткені айтыста қолданған ба алдың солай? Айтшы, біз енді тіл тазалығына үлкен мән беретін адамбыз журналист болғаннан кейін. «Оригиналсың» деген сөз қазақтың сөзі емес, е? «Оригиналсың» деген әлемдік термин ғой. Бұл орыстың да сөзі емес. «Оригинал». Е, ағылшынша «оригинал» мысалға. Ол түбі стиліне бұрып алады. Японша «вау» деп кетсең. Бұл әлемдік термин. Өзіңе бір ерсі көрінген жоқ па алғашында? Жоқ, маған өте күшті көрінді. Менің өзім ойым солай да. Мысалы «Факт» деген әнінде бар, ол да әлемдік термин. Маған керісінше қатты ұнады. Ол жерде Талғаттың ұйқасы ұнады. Кәдімгі ұйқасы, «Оригиналсың», «Таза табиғи нәрсің», «Саған қолы жете алмай бәрі қиналсың» деп. Бәрі қиналсың мен «Оригиналсың» ұйқастыру, ол кез келген ақыннан шықпайды да, ол тапқырлық. Содан ойланып, өзім ән тексті көрдім. Тексті көріп, енді текст бірден жаттап алдым. Жаттап алғаннан кейін студияда отырдым, үйттім, бүйттім, қарасам бір ән аузыма келіп жатыр да жаңа. Ойымнан кетпейді, ал сен оригиналсың, әні қалай болады, осылай болады ма деп. Солай тізбек, әдемі диктофоныма жазып алдым, әнін жазып алдым, сөйтіп басталып, жұмыс басталып. Енді бұл ән шыққан кезде студияда менің бір үш әнім ба дайын тұрды да. Сол кезде «Үшінші адам» деген ән дайын тұрды, тағы да бір ән дайын тұрды. Үшеуін тыңдатам, «Оригиналсың» ешкім көңіл бөлмейді. Ей, мен айтам, мына ән хит қой, тыңдаңдар, тақырыбы күшті мынаның десем. Ой, арын жүрек сонша емес, немене сықырып тұр анау. Пәрәпәпә, немене деп жаңа. Көп достарымнан сұрасам, «Үшінші адам» хит болады, «Үшінші адам» деген әнің күшті, ойбай деп ертайлар өз отыр ғой. Сөйтіп айтты, бәрінің пікірі солай болды. Бірақ сен келіспедің, іштей сездің ғой. Менің іштей сезгенде маған бір өтіп кететін сияқты да ән. Әнді жазып жатқан кезде көз алдыңа не елес, не бейне тұрды? «Оригинал» дегенде адамның оригиналы ғой. Өйткені алдында талқыға түскен кезде осы «Оригинал» деген ән. Сол кезде Бауыржан ағамыз күшті айтты. Адамды, «Оригиналды» қазақша айтып түп нұсқа дейтін болсаң, адамның түп нұсқасы болмайды деді да. Шынымен де солай. Ал сен түп нұсқасың десең болмайды да, ол адам атаға барып тіреліп қалады. Ол әр адам адам ата емес қой, өйткені.
ал оригинал десе жарасат та. Бул жерде энди сын айтууга келмейт деп айткан сөзүм өзүмө унады. Өйткени сынык бейне туралы сурауым шын айткан кезде тектен тек эмес, өйткени бейнеклип түшүрүлмөгөн. Я сону айтайынчы дегем го жаңа. Неге? Көптүн пикири ана өлөңдөргө болгондон кийин буга бейнебаян түшүрүлмөй калды. Хит деген нерсе күткөн жокпуз. Өзү бир өзүнө сүйрөп чыккан эм болду го. Өзүң клип түшүрмөсөң де, халык өзүнчө клип түшүрүп жатыр экен. Азыр экранга карайык бирге кымбатта. Көрүңөрдөр. Кого достал? Сен же оригиналсың да, мен же оригиналмын. Мен сен же да жакшы коям. И жансан. Аджапар, өзіңді құрметтатын, саған пародия жасайтын іні қарындастарыңды шақырайық. Студияға Ақыл Алдабергенов пен оның қарындасы Диана Алдабергенді шақырамын. Қош келіпсіздер. Ақыл, Диана. Саламатсыздар. Аджапар, жақындайсыздар ма? Жақындық. Күнде көріп жүрген жоқсыздар. Ортаға тұрмын, негізе? Кел ортаға. Диананы отырғыз енді. Жарайды. Өзіңіз отырғыз. Ақыл, Диана, осы бір пародияны жасау, әлде пародия емес бұл шығармашылық қой өздеріңіздің, е? Иә, пародия емес бұл дейтін. Кімнің бастамасы? Менің бастамам. Неге? Неге, онда қалай айтсам екен? Кавер ғой бұл. Әнге пародия емес, сол әнді бір аспаппен орындап шығару инстаграмға салу болды, просмотр жинау болды. Просмотр берді ме? Берді. Берген неген келіп отырмыз осы? Диана, халық не деп атыр? Халық таниды. Күшті-күшті деп атыр. Жақсы деп, ақпатасын беріп жатыр ма? Жалғастырыңыздар деп. Демек, сіздердің тануларыңызға бір Әбжаппардың әні өзі себепші болып отыр ғой. Иә. Әбжаппарға енші не айтқыларыңыз келеді? Рахмет айтамыз. Әбжаппар біздің тосын сыйларымыз, мұнымен тамам емес. Келес кейіпкерімізді студиямызға шақырғым келіп отыр. Инстаграмда 100 мыңнан астам қаралым жинаған Айдана Әбен бүгін астарлы ақиқаттың студиясына арнайы Әбжаппармен сәлемдесу үшін келіп отыр. Сәлеметсіздер. Қошеметтеріміз дайыма? Айдан айта қойшым, нау видеодағы кіп күшкентай сәби, ол кім? Сәлеметсіздер мен барлықтарыңызға. Ол менің інімнің қызы.
племянницам болып келеді. Осы видеоға өзім түсем дедім е, әлде сен осылай айт дедің бе? Жоқ, мен видео түсірейін деген кезде маған келем деп қоймай қойды да. Сосын жарайды деп алдым алып түсірген едім. Сосын солай билеп түскені ғой. Бір 5 сайлық басында еді. Инстаграм желісінде 100 мыңнан асам қаралым жинапты осы бір видео. Хайп болды десек болады. Не жазып жатырсың? Өзім ойлаған жоқпын. Жай түсірілген нәрсе, кездейсоқ салдым. Сосын солай Агугай деген секілді сайттарға сондай жинал қаралым жинады. Сүйікті әншің бе әбжапыр? Әрине. Несіне? Несін сүйесің дейін? Әндері, шығармашылығы, дауысы. Барлығы. Барлығы күшті, үйлесім тапқан. Қай әндері ән сүйіктіңдейсің? Енді мен ағаның әндерін хит болмай тұрған кезінен бастап білемін дейінші. Бұрынғы әндерінен білем, мысалы, жалғыз жапырақ деген секілді, гүлім менің, сен келген күні деген секілді әндерінен бастап тыңдап жүретмін. Қазіргі таңдағы хит әндерінде тыңдаймын. Әбжапыр, Айдананың шығармашылығының куәсі болып едің? Инстаграмда көрдім мен сол видеосын. Бүгін бірінші рет көрдің? Бірінші рет көрдім. Енді кавер нұсқасына қандай баға бересің өзің? Керемет. Жалғастыра берсін. Әрине. Талант бар ғой қызда. Бұл кісі енді мен үшін қымбат тыңдарман ғой. Жаңа айтып жатыр ғой. Алғашқы әндерім ғой. Гүлім менің деген әндер. Алғашқы бейне ғой. Жалғыз жапырақ. Сол кезде жаңа көненің көзін көрген деген сияқты тыңдарманым ғой мен. Бұл кісілер мен үшін өте қымбат. Әлеу желіде бұл әнге кавер нұсқа түсірген өнерпаздар өте көп екен. Олардың ішіндегі ерекшелермен жарнамадан соң танысатын боламыз. Сені ерекше құрметтатын тағы да бір тыңдарманың бар екен. Оригиналсың әнін орысша нұсқада айтқан Тоғжан Мұратова бүгін астарлы ақиқатқа келіп отыр. Тоғжан, сізді студиямызда. Тоғжан, сәлеметсіз бе? Шынайтқан кезде әрине-әрине көмеріңізден амандасыңыз. Таңсайын. Тоғжан бүгін біздің студиямызға Нұрсултан қаласынан арнайы келіп отыр бүгін. Тоғжан, өзіңіздің бастамаңыз жөнде айтып берсеңіз. Біріншіден Әбдіжаппар мырзаға мен рахмет айтқым келіп отыр, және де кешірім өтінгім келіп отыр. Өйткені бұл кісіден мен еш рұқсат алмай өз бетіммен аударып, осы желіге шығардым. Мен білем, өйткені енді кавер нұсқасы болған менде. Оған сонда әңгім сонда дейсің. Рұқсат алу керек еді. Бірақ рахмет. Ренжіп отырсың ба, Әбжапар, рұқсат алмағанда? Бәрі әдем деп. Әні ренжіп отырған жоқ, кешірді. Өз әдем, сөз әдем. Кешірді сізді. Өте қуаныштамын көп, рахмет сіздерге. Ал осында идея жалпы қалай туды, неліктен? Осы әнді бірінші рет естіген кезде қандай әсерде болдыңыз? Мен негізінде бұл орысшаға аударумен бір жылдай айналысып жүрмін. Ең алғашқы туынды ол «Жүрегінен бір орын бер» әні Қайрат Нұртастың орындауындағы. Осыны орысшаға аударып, жақсы бір сондай халықтың... Туынды жазады. Халыққа ұнады. Содан кейін басқа да осы қазақтың хит әндерін аудардым. Және де Әбдіжаппар мырзаның әнін естігенде таксиде келе жатқан кезде, барлық жерде естіп жүрдім, бірақ таксиде келе жатқан кезде қайта-қайта естіп, содан бірден орысша мәтін келе бастады ойыма. Өзің сәншісің? Оригинальный. Иә. Мен кішкентай кезімде ән айтатынмын, содан бір кездері қойдым, енді 5 жылдай қайтып жаңадан бастап жатырмын. Жақсы. Енді барлықтарыңыз керемет, ән айтатын азаматтар бүгін біздің студиямызда тұңғыш рет бас қосып отыр. Әбдіжаппар, өзің бастап отырсың бұл топты. Сондықтан да енді кавер нұсқаны сұрамаса құят болатын шығар, ә? Қалай ойлайсыздар? Әне, айтсын. Айтсын. Бүгін тұңғыш рет астарлы ақиқатым студиясында әлеуметтік желі жұлдыздарының орындауында оригиналсың әнінің кавер нұсқасын қабыл алыңыздар. Бақытыңды аялап қолыңдағы, басыңдағы бағыңды.
әннің мұңдағаны неке қол шапалақтауы сіздерге. Көп рахмет. Алқымбатты сарапшылар, сөз кезегі өздеріңізде. Бүгін бір құдды концертте отырған сияқтымыз барлығымыз, е? Орындаушыларымызға қандай баға бересіздер? Шығармашылығы мінекей көріп жатырсыздар. Не айтасыздар? Оригинальны. Өте оригинальны шықты, е? Ерекше, өте керемет. Жоқ, күшті. Дәл осылай тағы да бір бейнебаян түсіріп жіберу керек сияқты. Қазақша орысша, оның үстіне қазір қазақша орысшаның барлығы хит болып жатыр ғой. Оригиналға тем более. Е. Әдемі сәтті күшті шықты. Керемет. Ал Абдіжаппар, өзіңе қалай, өзіңнің әніңді басқа біреулердің орындап жатқанын естігенде бір түрлі сезімде болмайсың ба? Жоғын, бұл бақыт қой. Е. Керемет қой. Біз үшін, мәселен, көрерменнің алғыс айтуы үлкен бақыт. Сен үшін тыңдарманының сенің әніңді айтуы бақыт. Әншінің арманы халық әнін ыңылдап айтып жүрсе, сол ғой. Е. Соған жетсе, соны көрсе, сол бақыт. Қыздар, отыра қойыңыздар. Өйткені біз қазір өте маңызды сұрақты Абдіжаппардың өзіне қоймақшымыз. Енді осы іні қарындастарыңа қандай кеңес берер едің өсу үшін, өркендеу үшін, өнер жолында өзінің бір орнын табу үшін? Бұл енді өнер саласы бір уақыт болсын дамылдап қалуды қаламайды. Әрқашан жұмыс үстінде жүру керек. Адам өзіне жұмыс жасау керек болады. Қазіргі таңда көп әншілер бәріміз сондаймыз ғой. Біреуге жүк артып қалу дегенді болмау керек та. Біреуге сеніп продюсер болса ғой менде деп. Қаншама талантты әншілер жүрді қаламызда, даламызда, елімізде. Ой, маған бір продюсер болатын болса мен деген бәрін шайнап тастаймын ғой дейді. Таланты да, шынымен де талант. Бірақтан да өзіне жұмыс жасамайды. Құдайдан сұрау керек бірінші, сосын өзіне жұмыс жасау керек та. Демек, жұлдыз болудың құпиясы ол қажырлы еңбекте деп білесің? Қажырлы еңбекте. Еңбек етсең ерінбей. Еңбек пен жұлдыз боласың тіленбей. Әнші болғаннан кейін бір спонсор болса ғой менде, осы әншінікінде продюсер болса ғой деп. Өзі еңбектеніп, мысалғы, әнді тоқтатпай жазса, ақша табудың бірінші ән жазу ақша табуға кеп тіреледі ғой. Продюсер демекші, өзіңнің продюсерің бар ма? Мен продюсерім бұлай ғой. Күшті. Өзім продюсерім жоқ, өзім жұмыс жасаймын. Сондықтан осы әңгімені айтып жатырмын, өйткені өз басымдағы өткен жаңағы өз тәжірибем бойынша сөйлеп жатырмын да. Оригиналсың әннің тағы да бір ерекше нұсқасы бар екен. Шын айтқан кезде біздің көзімізге ерекше ыстық болды. Қазір бірге тамашаласақ, қымбатты көрермендер, экранға назар аударайық. Қасағымның сорығы қоғамдағы қотыр қыздар көбейді намысы жоқ. Айта берсең шешіндер одан әрі, шешінбесе қайыпқа шанысы жоқ. Ал сен оригиналсың, соған халық илансын, саған қолы жет алмай бәрі бәрі қиналсын. Ал сен оригиналсың, таза қазақ инерсің, қайда кеше ғана қазақтың арулары әрқашанда биіктен көрінсін. Бізде қазір шағын жарнама, одан кейін Әбдіжаппардың әттеген ай не, реніші қандай, осы сауалдардың жауабын білетін боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Талайлардың сүйікті әншісі болған Әбдіжаппар өзінің нан табар мамандығын қаншалықты кәсіби меңгерген? Эстрада және цирк колледжі не себепті студентін оқудан шығарып жіберуге мәжбүр болды? Сәлден соң шындықты бірге білетін боламыз. Әбдіжаппар, өзің әнші болмасаң кім болар едің? Қалай ойлайсың? Осы сұрақ жиі қойылады. Білмедім мен. Әркімге өз үйренген кәсіп оңай. Сен айтатын ғой. Проще. Жоқ, актер болады. Актер болам дейді ғой. Негізген мамандығым актер ғой, бірақ. Актер демекші, эстрада және цирк колледжіне оқуға түсіпсің. Бірақ сондағылар сені оқудан шығарып жіберуге мәжбүр болыпты. Да. Осындай қауесет ел арасында тарап жатыр. Күш тараған екен. Рас па? Рас, екінші курста Елібек колледжінің
заявление арқылы шығып кеткен. Енді өмір солай болды, жігіттілік болды жерде. Жаман оқығаннан шығарып жүрген жоқ, не болмаса басқадан емес. Не себепті? Система дейміз ғой. Университет, колледжерде болады ғой, төбелес. Екінші курс болғаннан кейін бірінші курсқа қысым көрсету. Кіммен төбелесіп жүрсің? Күш сұрайды екен сіз. Мектеп мұғалім сияқтысыз. Қызық маған. Кіммен төбелесіпсің деген кезде кәдімгідей айтқым келіп тұрады екен. Енді төбелескенде емес, біз барған кезде мен группамда екі ақ шымкентский бала болдық. Сол кезде екеуміз көп бөліп тастайтын да. Талдықорғанның, Алматының жігіттері. Бөлініп жүрдік, жеке дара жүрдік, төбелес, таяқ жедік, ұрды деген сияқты. Ол барлық колледждің ата заңында бар нәрсе екен да, система деген. Сосын біз екінші курс болған кезде біз де көрсеттік. Сөйтсек бізден кейін түскендер біз сияқты емес екен. Сәл нәзіктеу екен. Нәзіктеу жігіттерді байқамай түртіп қойыппыз, сонымен жазып жіберіпті группа бойы. Сонымен шықпасқа амал қалмады. Содан кейін? Төрт бала оқуда шығып кеттік. Қайта түсуге? Қайта түсуге... Құлшылық болды ма? Сол нәзік балдармен қайта оқығым келген жоқ өйткен. Өйткен түсім, бірінші курспен қайтадан оқисың деді, сосын оқыған жоқпын. Енді дипломың бар ма? Дипломың жоқ. Ол саған керек пе? Болады жақында болады, иә. Тапсырып жатырмыз. Әлде әнші болу үшін дипломаса керек емес деп білесің бе? Тап қазіргі жағдай. Енді жоғары жаңағы білім керек қой барлығына адамдарға. Оның бірінші мақсатым менің диплом болған жоқ. Одан кейінде. Сол шығып кеткеннен кейінде жаңағы ремонт сотып істедік. Әртүрлі жұмыс көрдік қой. Мынау система деп айтып жатырсың ғой. Ал мынау эстрада жұлдыздар арасында ондай жоқ па? Жоқ, мен ешкім болған жоқ. Ондай жоқ па? Үлкен әншілер, кішкентай әншілер. Өнер деген енді бір білгенге саф алтындай, білмегенге кір көрінеді. Жаңағы әркім өз парасатымен, пайымымен бағалайды ғой өнер әлемін. Негіз достарың көп пе? Достарым көп өте. Ешкіммен қас, ешкіммен дұшпан емеспін. Мен кіммен дос болсам, сонымен жаңағы дүние тұрғанша дос болғым келеді де. Мен мысалы өнерде өздеріңіз білетін осы Нұржан менің сол Алматыға алғаш келгеннен досым мысалға. Мұхтар ханзада міне. Осы жігіттердің барлығы әлі күнге дейін достарым. Бір сағынғаннан шақырып отқан жоқпыз қазір. Күнде көріп жүрген жігіттер. Өзіңізбен жақынырақ танысқым келіп тұр. Бүгін біздің студиямызға бірінші рет келуіңіз. Әбдіжаппардың кластасымын. Кластасыз? Бірге оқығанбыз. О, жетісайдан бірге келіп отырсыз. Жетісайдан бірге. Күшті. Бір сыныпта оқығанбыз. Бір партада отырғанбыз. Бір партада? Нешінші партада отырдыңыздар? Ең соңында отырдық. Ең соңында? Сабақтан қашатын бедіңіздер? Сабақтан енді сәл ес білгеннен кейін қашатын болды. Бұзықтығымыз да көп болды. Мектепте жаңағы не жарыс болса да, не болса да барлығын активіне қатысатын осы жігіт. Әншілікке жаңа өзіміз бұзықтау болдық. Енді бұған қарағанда сәл дене пішіміз үлкен. Бұзықтау болдым мен өзім. Партаның ең артында отырып, жаңа бұл өлең айтса, барлығын тынышталдырып қоятын тұғым өзім. Барлық сас ұйып тыңдайтын беді? Тыңдайтын тұғын. Тыңдатқызатын едік. Жақсы. Міне өзің кластасың айтып жатыр ғой. Мектепте алды болды, барлығымыз ұйып тыңдайтын едік деп. Мынау бір би өнеріңді ерекше халық бағалайды. Икемділігіңді, бір би үйірмесіне қатысқансың ба өзің? Жоқ, ондай хореография курсқа барған жоқпын. Өз әкем күшті билейді тойларда. Буыны билейді. Буыны билеп тұрады да әкемнің. Ух. Мүмкін қанда бар шығар жаңағы. Брейк биледік ауылда. Шын? Иә. Көрсетші бір қимылды. Енді лунный походқа жасап берейін. О, лунный походқа Майкл Джексонның. Осы лунный походқа үйрену мен үшін үлкен арман, шын айтамын жоқ. Әбдіжаппар Әлқожа бүгін лунная походкасымен Асқар Рахиқатта. Өте жақсы, негізі ауылдың қарапайым баласының осының бәрін үйренуі үшін айтқан кезде дарындылық қой. Қызық болды, Майкл Джексонды көп биледік, тектоник биледік ауылы, тектоник хит болды ғой, как раз.
соны биледік, брейк биледік. Сальтон түр-түрін жасадық. Әбдіжаппар, қазір сенің әріптестеріңнің кино өнеріне жаппай бет бұрып жатқаны белгілі. Өзің бір кино түсіргің келмей ме? Енді әншіл саласын түгелі жетік менгергін келет әлігінгі дейін. Сосын бір артымдан бір әдем шәкірт дайындағым келет. Өзімнің жаңағы орынды қойғым келетті. Қазір мен енді енді шық біле жатқан әншімін, мен әлі атқаратын арманым, мен жұмысым көп. Бір саланы жөндеп менге жолға қояйын дейсің ғой. Баршасына бірде үлгеру мүмкін емес. Әрине, түсінем. Десекте, егер сен кино түсірсең, ол қандай болар ет деген сауалға жауап болу үшін экранға назар аударайық. Жас бала емес, бүгін әлі. Оны қамау керек, соңда түзеледі. Әуелі тек серіп, анығына жетейік, содан кейін жазалау керек. Жазалайтын түк те жоқ, біз сот емеспіз. Біз оған шыдауымыз керек бәл? Ендігі ұлы үстімейді. Қожа, қожа, тағы да қожа, сонда қайда болды қожа? Қожа соншыңа бұзақ емес, қаншыма тұрысып, тұныш жүрейін десе де, кейде байқамай қалады. Оның тұсыр шегіп, мен сендер күлесіңдер. Оланы есік алдында жақыз тұр, күтіп тұр, бұл күл кемес қой. Жуырда Қазақстанның барлық кинотеатрларында «Менің атам Қожа». Әбдіжаппар, енді шын айтқан кезде өзіңе айтылған көп сынды әзілмен жеткізуге тырысып отырмыз. Нені меңзегенімізді түсініп отырған шығарсың? Түсіндім мен. Не айтқың келеді? Болады осында кино жақында. 2017 жылдың 5-ші қарашасы, ол сенің алғашқы тәтті Ару атты концерттің өткен болатын. Араға 2 жыл салып, оригиналды өткізбекшісің. Тағы да 5-ші қараша күні. Бұл сәйкестік пе? Әлде 5-ші қарашаның өзіндік бір маңызы бар ма сен үшін? Алғашқы концерт болғаннан кейін мен үшін сәтті күн болды солдың. Ырымшыл халықпыз ғой, қазақ деген. Тағы да 5-ші қарашаға қояйықшы деп. Арнайы сол бір. Ырымдап қойдым. Сондай бір сәтті болсыншы деп. Сондай бір халық сол кезде ризашылығын білдіріп батасын беріп кетті. Қаншама ағаларымыз концертін жақсы өтіпті деген секілді пікірлерін айтты, апаларымыз айтып жатыр. Сондай бір сәті болған. Сол концерттен кейін тағы да бір өнер баспалдағымды көп нәрсеге қадам бастым. Осы концертте сондай бір өзінің септігін тигізсінші деген қазақы ырымшылдығыммен. 5-ші қарашаны таңдап отырсың ғой. Ендеше сол бір ерекше концертте барлығымыз бірге қауышайық, қымбатты көрермендер. 5-ші қараша Республика сарайында Әбдіжаппар Әлқожаның жеке концерті өтетін болады. Шын жүрегімнен тілекшімін. Рахмет. Бүгінгі әңгімемізге ертең өтер концертіңе арқау болған оригиналсың әні. Ендеше бүгін Астарлы ақиқаттың студиясында сол бір ерекше әнді тағы бір рет естісек. Өзіңнен тарту болса.
Шаппа!